Қазақстанда долларлық миллионер болу үшін қанша уақыт жұмыс істеу керек? 2024 жылы Қазақстандағы орташа жалақы 390 мың теңге. Бұл шамамен айына $780. Егер сіз 1 теңге де жұмсамай, бәрін жинай берсеңіз, долларлық миллионер болу үшін сізге 106 жыл керек болады. Ал орташа Қытай жұмысшысы бұл межеге 51 жылға жетеді. Ал орташа америкалық ше, оларға бар болғаны 18 жыл қажет. Егер сіз одан да биікке ұмтылсақ ше, мысалы миллиардер болуға тырыссақ, Қазақстандағы ең бай адам Вячеслав Ким. Оның байлығы $6 миллиард деп бағаланады. Орташа жалақымен оған жету үшін сізге 673 мың жыл керек болады. Бұл алғашқы адамдар заманының бүгінге дейінгі уақыт. Бірақ ең таңғаларлығы бұл емес. Байлар мен супербайлар арасындағы алшақтық соншалық, тіпті секундына $1, айына $2,5 миллион, немесе жылына $31,5 миллион табатын болсаңыз да, яғни әлемдік деңгейдегі футболшы сияқты Илон Масктың байлығына жету үшін сізге 13,746 жыл керек. Бұл 3 пирамида дәуірінде де ұзағырақ уақыт. Осы тұста тез баюдың құпиясы деген жарнама немесе саяхат қызметі туралы жарнама болуы керек еді. Бірақ ол жоқ. Сондықтан видео ұнаса пікір қалдырыңыз. Сіздің ойыңызша сіз қашан миллиардер атанасыз?